Бүгін түскі жұма намазынан кейін жамағатқа қарата сөйлеген түрік имамы осында былай дейді. Егер біреулер мұсылмандарды өлтіріп жатса, Аллаху Акбар деген үшін мұсылмандарды қырып жатса, онда бүкіл мүміндер мынаны жасаулары керек. Ол кәпірлермен әртүрлі байланысты үзулер тиіс. Осыған орай осында іскерлерге, бизнесмендерге қарата айтарым. Олар Қытайдан әкелінетін қандай да өнімдер болса, солардың барлығын осында өндірулері керек. Ал жай мұсылмандар не істеулері керек? Олар да былай деулері керек. Біз жергілікті өнімдерді сатып аламыз. Бауырларымызды өлтірген мұсылман әйелдердің жатақ бөлмелеріне Қытай кәпірлерді орналастырған. Бұл зұлымның, бандиттің заттарын алмаймыз. 2 лира артық болса да намысымыз үшін, кітабымыз үшін, ол мұсылман әйелдердің ары үшін, бауырларым, 2 лираға қарайсыңдар ма? Немесе бандит Қытайдың жермен жексен болу үшін қолдарыңыздан не келсе соны істеуге тырысасыздар ма? Ондай болса мұсылмандар Қытай өнімдерін алмаймыз дейді. 2 лира артық болса да жергілікті заттарды аламыз деп айтады. Мұсылман іскерлер тез арада тиісті заттарды өндіру үшін ақша жұмсаулары керек. Заттар өтетін шекара бекеттері, кеден бекеттері жабылсын. Тиісті жауапты адамдар, мұсылман әйелдердің бөлмелеріне кәпірлерді орналастырғандар, балаларын шайыт еткендер, жаназа намаздарын оқуға тыйым салғандар, Қытай бандиттері, оларға шекараларды, кеден бекеттерін жауайық бауырларымыз. Бұлардың заттарын, өнімдерін алмаңдар. Егер кеден бекеттерін жаппайтын болса, сенің бір таңдауың бар. Сол таңдауыңды пайдалан, я Раббым, қай жақта екенімді көрсетем. Бұдан кейін Қытай өнімдерін сатып алмаймын де, дейді түріктектес имам бауырымыз. Осы үндеуінде. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين. Eğer birileri Müslümanları öldürüyorsa, Allahu Ekber dediğinden dolayı katlediyorsa Müslümanları, o zaman bütün müminler şunu yapacaklar. O kafirlerle her türlü irtibatı kesecekler. Yani buradan iş adamlarına sesleniyorum. Onlar Çin'den alınan hangi mal varsa onu burada üretecekler. Peki Müslümanlar ne yapacaklar? Onlar da diyecekler ki biz yerli malı alıyoruz. Kardeşlerimizi öldüren, Müslüman kadınların yatak odasına Çinli kafirleri koyan bu zalimin, eşkıyanın malını almıyoruz. 2 lira fazla olsa bile namusunuz için, kitabınız için, o Müslüman kadınların iffeti için kardeşlerim, 2 liraya mı bakacaksınız? Yoksa Çin eşkıyasının yerle bir olması için elinizden ne geliyorsa onu mu ifade edeceksiniz? O halde Müslümanlar Çin malını almıyoruz diyecekler. 2 lira fazla olsa da yerli mal alıyoruz diyecekler. Müslüman sanayiciler derhal onunla alakalı yatırım yapacaklar. Gümrük kapılarını kapatsınlar. İlgililer, yetkililer, Müslüman kadınların yatak odalarına kafirleri koyanlar, oğullarını şehit edenler, cenaze namazlarının kılınmasına müsaade etmeyen Çin eşkıyasına gümrüklerimizi kapatalım kardeşlerim. Almayın bunların mallarını. Eğer gümrükleri kapatmıyorsalar, senin bir iraden var. O iradeyi kullan. Ya Rabbi, safımı belli ediyorum. Çin malı bundan sonra almıyorum.